Ал шығыстағы ағайынның бұл ретте ұпай түгел. Мұнда көп балалы отбасыларды қолдауға арналған бағдарлама арқылы 100-ден аса отбасы қолжетімді несие мен грант алған. Ал Риддер қаласында көп балалы аналардың алды бірлесіп мемлекеттен берілген демеу қаржыға сән салоны, наубайхана секілді кәсіп түрлерін ашып үлгерген. Шағын шахар Риддерде өндіріспен бірге шағын кәсіпкерлікте біртіндеп дамып келеді. Негізінен қызмет көрсету саласында кәсіпте нәсіп табатындар саны артқан. Ол үшін тек былтыр 11 көп балалы анаға мемлекеттен 505 мың теңгенің гранты берілді. Осы демеу қаржыға бәрі де өз істерін бастады. Меруерт Исаева 3 балалы анамен бірлесіп былтыр сән салонын ашқан. Қазір кәсіптерін жолға қойып үлгерді. Біз 4-2 көп балалы анамыз. Біреу жас маман, сонген көп адам болса, көбірек клиент болды бізде. Өйткені әйел адамдар келген соң бәрін жасағысы келеді. Біз кеде тырнақ жасап отырып, шашын жөндеп бере аламыз. Құрбановтардың отбасы 5 жыл бұрын Шымкенттен көшіп келген. Нәтижелі жұмыспен қамту бағдарламасы арқылы 3 бөлмелі пәтер алды. Көп балалы отбасының отағасы құқық қорғау саласында қызмет етеді. Ал жұбайы Анель бастапқыда балабақшада жұмыс істесе, былтырдан бері өз кәсібін ашқан. Ұлттық нақыштағы қолөнер бұйымының бәрін тігеді. Енді оңтүстіктегі жұмысы жүрген жас мамандарды Риддерге шақырады. Өйткені бұл жерде маман аз, өте маман аз. Бұл жерде мұғалімдер де жетіспейді. Дәрігерлер де жетіспейді. Сондықтан да осы жерде келіп, өз кәсіптерін ашса да болады. Келулеріңізге кеңес беремін. Мен сияқты грант алып, келіп, өз істеріңізді бастауға мүмкіндіктеріңіз өте мол. 10 балалы Марина Соболева өз ісінде көп балалы аналармен қосылып, наубайхана ашуды жоспарлаған екен. Мемлекет берген грантты олар қажетті құрал-жабдыққа жұмсаған. Енді біраз күнде наубайхана іске қосылмақ. В октябре месяце мы пошли на... Біз былтыр қазан айында арнайы бизнес курсын оқып алдық. Сертификат алған соң бірге кәсіп істеу жөнінде келістік. Өйткені наубайхана жұмысы бір адамға ауыр болары сөзсіз. Риддер қаласы әкімдігі бірігіп кәсіп бастағысы келетін көп балалы аналарды қолдаудың бағдарламасын түзген. Самое главное, мы их к этому подготовили. Ең бастысы, біз тұрмысы нашар және көп балалы отбасыларға кәсіптің қандай түрімен айналысуға қолайлы екеніне бағыттаймыз. Сосын бірігіп әрекет етудің тиімді екенін түсіндіреміз. Жұмыстары жолға қойылғанша қадағалаймыз. Риддердегі тұрғындардың дені ірі өндіріс орындарында еңбек етеді. Енді өңірдегі атқарушы билік шаһарда шағын кәсіпкерлікті де дамытуды күш салып жатыр. Шығыс Қазақстаннан Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, хабар 24.